күніне миллиардтан адам қолданатын Google іздеу жүйесі алғашында сарайда іске қосылғанына сену қиын. Стэнфорд студенттері Ларри Пейдж бен Сергей Бриннің идеясынан туған Google-дың қазір 50 мемлекетте 70-тен аса кеңсесі бар. Әлемдік ақпаратты бір серверге тоғыстырып, халыққа қол жетімдеткен алып компания дәл осы сарайда өмірге келген. 60-шы жылдарда атағы жер жарған Битлз тобы әлі күнге дейін ұмытылған жоқ. Болашақ мега жылдыздардың репетициялары үй артындағы ескі сарайда өткен екен. Мына гаражда таңды таңға ұрып жаттыққан Ливерпульдік төрттіктің өзі де әндері де әлемдік хитке айналған еді. Қазір әлемдегі ең беделді компаниялардың бірі Apple. Оның негізін қалаушы Стив Джобс өмірлік кәсібін ата-анасының гаражынан бастаған. 1976 жылы Джобс пен Стив Возняк дәл осы сарайда 30 күн ішінде 50 компьютерді құрастырып шығып, жергілікті сатушыға берген. Бүгінде Apple-дің жаңа өнімін алу үшін адамдар апталап, айлап кезек күтуге бар. Атақты Билл Гейтс пен Пол Аллен де өз кәсібін сарайда бастаған. Microsoft корпорациясының негізін қалаушылар дәл осы жерде компьютерге арналған алғашқа операциялық жүйені ойлап тауып, оны 80 мың долларға лицензиялаған. Қазіргі таңда электронды коммерцияның алпауыты боп танылатын компания Amazon. Ол да гаражда басталған. Компанияның негізін қалаушы Джефф Безос бастапқыда Amazon-ды кітап саудалайтын ғаламтор дүкені ретінде ашқан. Сол себепті 1495 жылдың шілде айында компания осы көлікжайда қатталған алғашқы кітабын сатылымға шығарды. 1901 жылы Уильям Харли өзінің велосипедіне қозғалтқыш орнатады. Кейін осыны негізге ала отырып, Харли досы Артур Дэвидсонмен бірге кішкентай сарайда өздерінің алғашқы ағаш мотоциклін жинайды. Бұл Харли Дэвидсон компаниясының алғашқы өнімі болды. Әлемдегі ең танымал мультфильмдердің авторы ағалы інілі Диснейлер құрған киностудияда өз жұмысын гараждан бастаса, танымал спорттық киімдер бренді Nike компаниясының алғашқы кеңсесі автомобильдің жүк тиейтін бөлігі болған. Әрине, аталған компаниялардың қожалары гаражда басталған жұмыстары мұншалық табысты болады деп күтпесе керек. Табыстың кілті гараж деп ойлап қалмаңыз. Олардың сәттілік сыры өз ісін жақсы көруінде, уақыт пен қаражатты ұтымды пайдаланып, тынымсыз еңбектенуінде жатыр.